O gözde biz de balta öve sürüyoruz. Olanlar neden? Rasyonlu sarkmasına geldi, bayana olduk. Amin olarak direk geldim. Daha sonradan tanıştık, ekonomimiz baylanıştık, sözünü tanıştık. Sonra ardından bir de o sudan beri Ayşe Yeskemiş olmuz, o sarkı şeyindir ki var. Eşim ama değil hocam. O sarılaşların salasının babanın sözcüğünde böyle açısını. Ol yanında kalay. Kibir gezdi elde hizmetin. Cahdayımın zorluğumuz. Kiydi elde әлгі таныстарымыз, туыстарымыз бар, солар арқылы кейде кездесіп отырамыз. Солай араласқанда әлгі достарым, оның достарым өткен кезде бар. Сөйтіп солар арқылы араласып сөйтіп кеттік, ал қатты құрметтер сыйласып жүрген адамдарды біреу деп айта аламын. Оған ешқандай күмәнім жоқ. Біз шопанның баласымыз. Ол кісінің бойында тағы бір ерекше несі, бұл енді ауыл шаруашылығы. Біреудің айтуы мен кітаптан оқып өреміз, өз соны ішінде өсе онда өзі есін сақтай біледі. Оны баянауылдың өзіне сақпасында білектер болған кезде мен ақтардым. Сонда бір жолы Исақ деген бізді облыс әкімінің төрағасы болды. Сол кісіге келіп өзі олап бір шаруаны шешіп отырғанда бір қалжыңдан қандай болып мен де айтты. Маған бір несиятты үлгі болғандай бір айтты. Осы жоқта маған кім шөкейіп келіп депті деді юрзидің директоры. Бір мәселені шешті таңертең 9-да. Енді бір екі сағаттан кейін звондасам шаруашылығым отыр екен. Иә, сондай бір жұмысында керемет іскер және өте соны айтады оперативный. Солай шешіп тастап отырған жұмысы деп сондай бір ризашылықпен айтып отырды. Ал мен енді ойымда қалып қойды. Қалай деді, қалай осылай болды деген. Енді бұл қалай десе де баян болды туысы. Ал енді оны өз отбасында көрген жұмысын тіл тәрбиесін өз алдына оны қызметте жұмысқа пайдаланған шығар. Ал енді өсен орта бар. Өсен ортаның әсері ол болмай қоймайды деп ойламаймын. Өйткені одан кейін ол баянауылда железяка кетті, одан кейін басқа қызметтерге барды. Соның қайсысында болмасын, мысалы баянауылдағы халықтың менталитетіне железяка кетті, шансыға мүмкін келмейді. Өйткені келеді, бірақ енді кішкентай ерекшеліктері бар. Ясы үйден жасқа келгенде кейін басы бір ешқандай өз шаруа болмаса қимылдай қозғала қойғандаймын. Соның барлығын ақырын ақырын түпкөптеп иә мынаны өсіп тастайшы мынаны бүйтіп тастайшы ал ауданға барып келейші деген сияқты осындай шаруалармен біздерге ептеп кейде жұмыс етпейді. Солардың барлығын керек жерінде дұрыс алып беріп ұйымдастырып жаңағы жүру ол да меніңше ана мынау кісінің қолынан келген содан кезінде уақытында да шешім қабылдап жастарды кішкентай жылжытып оларды пайдаланыпатқан жағдайында көріп отырмыз. Меніңше ол да дұрыс. Ол да ақсақалдардың кеңесі төрағасы отыр. Енді осы жағдайда берері бар әлі аллаға шүкір мына денсаулық берсе соны әрмен қарай халқына еңбегі сіңіре берсін деп тілеймін. Мені обкомға шақырды. Обкомға шақырып обкомның бірінші хатшысы ол кезде Ерке Ерік деген болатын. Сол кісі айтып маған сіз жассыз сол жерде директор болып отыра бересіз бе, әрмен қарай өсуіңіз керек деп айтып ол кісі мені Железинка ауданына жіберді. Железинка ауданында Придеха деген бірінші хатшы болған. Придеханы сырттан жақсы білетін, ол баянауылда істеді. Ауыл шаруашылығы басқаратын кісі керек болып Придеха сол обкоммен жаңағы ауданның бірінші хатшысынан сөйлесіп мені қалап алыпты. Железинка ауданына барып жаңағы ауыл шаруашылығын басқаратын басшысы болып орналастым. Сосын бір жыл болмай мені сол ауданға жаңағы облыс полкомының төрағасы қылып сайлады. Ол кезде Придеха ауысып осы облыс ауыл шаруашылығы басқармасына бастық болып келді. Оның орнына Сокуренко деген Геннадий Гавриловч деген бірінші хатшы келді. Одан кейін мына дәнді дақылды себетін сол Железинка ауданы болды. Жылдың екінші жартысында ауданға әкім болып Тұрымтай Шекеев келіп Ажымұрат қада дауыстырды. Өсік алған кез, қаражат аз, ақша деген жоқ кез, бірақ соған қарамастан ел елді аралап жүріп әр елдің негізгі қажеттілігін не керек, қайдамығы да керек деген мәселелерді көтерді. Жастарды жинап, жастарды еңбекке баулу, еңбек ету жөнінде өзінің пікірін айтып отырып әр саланың басшыларын жинады. Аудандағы ауыл шаруашылығын және мәдениет, денсаулық сақтау, білім беру салаларында қандай әрекет жасау керек екендігін
осы еңбек көре екен деген, өзіне де талап қоя білетін деген, халыққа да талап қойып отырып, болашаққа неге бағыт беретін азамат екен деген, халық сезіп, сеніп, осы абыройын көтере бастады. Негізгі байлық бірлікте деген қағидасын бұқара халыққа жеткізіп, елдің тыныштығын сақтап, тұрақтылықты қамтамасыз етуде іргелі істерге ұйытқы болып отырған орталық ардагерлер ұйымы Республикалық қоғамдық бірлестігінің негізгі ұстанған бағытын Рымтай Шөкейұлы ұйымымен тындыруда. Аға буын ұрпақтар сабақтастығын құрып, ұлттық рухани құндылықтарды кейінгі жастарға жеткізуді мақсат тұтқан орталық кеңестің төрағасы қоғам қайраткері Бақыт Қожа Салахайдинұлы мен әлі де тұғырдан түспей қоғамның ақылшы кеңесшісі болып отырған ғалым ағамыз Өмірзақ Озғанбайұлының ұйымға сіңірген еңбегі зор. Күнделікті көзге көрініп көрінбей жатқан көлемді істерді тындырып отырған аталмыш ұйым төрағасының орынбасары Көпбосын Бекмағамбетұлының да ағамызға айтар ізгі тілегі мол. Рымтай Шөкейұлы, мерейлі 80 жасыңыз құтты болсын. Біз сізді Республикалық ардагерлер ұйымының өңірдегі белді де беделді қайраткер басшыларын бір деп білеміз. Сіздің өмірлік мол тәжірибеңіз, Ертіс Кереку өңірінің тыныс-тіршілігін жақсы білуіңіз, ұйымдастырушылық қабілетіңіз, адами қасиеттеріңіз облыстық ардагерлер ұйымының жұмысын жандандыруға, биікке көтеруге мүмкіндік берді. Ардагерлер ұйымындағы абыройлы да нәтижелі қызметіңіз жоғары бағаланып, мемлекеттік марапат, құрмет және парасат ордендерін иегері атандыңыз. Сіз жігерлі де жарқын мінезіңізбен кездесіп жатқан қиындықтар мен сынақтарды жеңіп келесіз. Қасиетті Баянауылдың ұлы деген атқа кір келтірмей, даңқты жерлестеріңіздің жақсы атын жалғастырудасыз. Тойыңыз тойға ұласын, еліңізге саулық, отбасыңызға құт береке тілеймін. Келесі мерей тойға аман есен жетейік. Мерей жас есімен 10 жыл бірге істеген Жылқыбай Сүйіндіұлының да айтары бар екен. Өте тәрбие алуға болады. Жастарға өте қарап, бұл кісіден көп тәрбие алуға болады. Бұл кісінің несі пейілі кен, шыдамы мықты, ылғи қаяқта болса да ақыл айтуға, көмектесуге қолының ұшын беріп барады. Ол жердің таза істегенін жақсы көретін адам. Жомарт ағамыз туған ауылы Торайырда өз қаражатына асхана да салып жатыр. Төбесі басқа да болады. Төбесі аналар нәтижный потолок, әлгі рамсторг. Рамсторг деген болады. Мына біз төбесі істемей, енді қазір біз ана ішін жаңаға нетіп беріп көпті. Ертең атаклен енді анау радиаторларды бәрі істегенде радиатордың ар жағы қапқара болып тұрады ғой. Сондықтан қазір сен маған штукатурка жасап берің керек. Полдың квадратурасы, төбесінің квадратурасы бәрі біз өлшеткенбіз баяғыда. Ас бергенде ас расуа болып, көршіге барып, жаңағы неге палатқа құрады, үйтеді, бүйтеді, особенно қысты күні. Сосын сондай соображениемен өзім сол елдің азаматымын, жасым 80-ге келді. Сосын бір памет болсын деп, қанаттан сол жерге қалдырайын деп отырмын. Сондықтан сен анау бағасын бәрін саған бесплатно істе деп айтпаймыз. Реттеп жаңағыдай жаз жарай ма?